Шымкент қаласынан өте үлкен жер мен үй іздеп жүрсеңіз, бұл видео дәл сізге арналады. Сәлем, әлем! Қош келдіңіздер Реал Шымкент парақшасына. Қараңыздаршы, 20 соттық жер телімімен осындай тамаша, уникальный проектісімен үйді бүгін сіздерге сатылымға шығарып тұрмыз. Оң жағында дайын 2018 жылы салынған алты бөлмелі үй болса, сол жағында, мінекей, жап жаңа 2025 жылы салынған хай-тек стильді 250 шаршы метрді құрайтын және бір жап жаңа үйіміз бар. Кірген кезде мынандай тамаша, керемет бастырма, отличный ландшафтный дизайнмен жасалынған көкпеңбек жазғы алаң, бау бақша, мінекей, бірнеше жеміс ағаштар беріп тұрған, мінекей, бауымыз бар керемет, алма бау, тутовник, жаныңызға не керек, орешина дейсіз ба. И мына жерде, мінекей, тамаша фонарьлармен екінші территорияға бөлінген 20 соттық жер. Ар жағы 10, мына жағы 10 соттық жер. Мынау хай-тек стильді жаңағы жап жаңа үй. Екі бірдей заезд, мінекей, ворота, ар жағында бір ворота, мінекей, мынандай керемет бау бақша, тамаша аула ар жағында және көше, мектеп қасында тиіп тұр, тоже жақын жақын жерде, и асфальтированный көше в круговой. Осындай тамаша, өздеріне арнап салынған үйді заманауи үлгідегі шұғыл түрде алып үлгереміз. Бағасы келісімді. И және толық ақпаратты аламын дейтін болсаңыздар, астындағы номерлермен хабарласып ала аласыздар. Мінекей, осындай керемет мүмкіндікті жіберіп алмаймыз. Баршаңызға осындай тамаша үйлер жұғысты болсын!